Есина есімі. Есина есімінің мағынасы араб тілінде Құранның 36-шы Ясин сүресі атауынан құралған. Бұл қыз есімі мейірімді, тура жол жүретін, таза жанды деген мағына білдіреді. Тағы басқа мағынасы славяндық есім, жарқын мағына береді. Айару есімі. Айару есімі ай мен ару сөздерінің қосындысы. Айдай сұлу, ару болсын деген ниетпен бұл есімді қыз балаға қояды. Кәусар есімі. Араб тілінен әл-Каусар, жұмақ көзінен шыққан су, яғни таза, пәк, мөлдір, жомарт жан дегенді білдіреді. Ол жаннаттағы өзеннің аты. Айзере есімі. Айзере есімі оның құрамындағы екі негізгі бөліктен тұрады. Алғашқы бөлігі ай сөзі, ол қазақ тілінде айды білдіреді. Айдың символикалық мағынасы өте кең, сұлулықты, жарықты, нәзіктікті білдіреді. Ежелден бері ай адамзаттың өмірінде ерекше рөл атқарып келеді. Ол уақытты өлшеудің белгісі, табиғаттың өзгерісін көрсететін аспан шырағы ретінде танылған. Есімнің екінші бөлігі зере сөзі. Ол түркі тілдес халықтарда жиі кездеседі. Зере сөзі даналықты, білімділікті және сабырлықты білдіреді. Бұл қосымша мағыналық жүк Айзере есіміне тереңдік пен ерекше сипат береді. Осылайша Айзере есімі нәзік айдың даналығы немесе жарық пен даналықтың белгісі деп түсінуге болады. Айзере есімінің шығу тегі тек қазақ мәдениетіне ғана емес, түркі және басқа да шығыс халықтарының мәдениетіне байланысты. Бұл есім түркі мәдениеті мен шығыс философиясының даналық, ішкі тыныштық пен сұлулық идеяларымен тығыз байланысты. Түркі халықтарында есімдер адамның мінез-құлқына, болашағына әсер етеді деген сенім бар. Сондықтан ата-аналар өз балаларына есім таңдағанда ерекше мән береді. Айзере есімінің әртүрлі мәдениеттердегі түсінігі де ерекше. Қазақ халқы үшін бұл есім нәзіктікті, даналықты және адамгершілікті білдірсе, шығыс елдерінде бұл есімнің мағынасы мен символизмі сұлулық пен рухани тазалықпен ұштасады. Қазіргі таңда көптеген атақты тұлғалар мен шығармашылық адамдар Айзере есімін иеленуде. Бұл есімнің бірегейлігі мен мағынасы оған ие адамдарды ерекше сипатқа белгілейді. Мысалы, Айзере есімі бар тұлғалар көп жағдайда сабырлы, ойшыл, креативті болады деген пікір бар. Олардың мінезінде ішкі даналық пен айналасына деген нәзік көзқарас бар. Айзере есімін иеленген адамдар көбінесе жұмсақ әрі сабырлы келеді. Бұл есімнің символикасы ай мен даналықтың үйлесімін білдіретіндіктен, ол адамға терең ойлау қабілеті мен ішкі тыныштық сыйлай алады. Айзере есімі бар қыздар өздерінің мейірімділігімен, сыпайылығымен ерекшеленіп, айналасына жағымды әсер қалдырады. Сонымен қатар, олар әрқашан жаңа білімге ұмтылып, өзін-өзі жетілдіруге тырысады. Бұл есімнің тағы бір маңызды қасиеті оны иеленген адамдардың адамгершілік қасиеттерінің жоғары болуы. Олар көбінесе басқаларға қамқор болып, қоғамда жақсылық жасауға тырысады. Айзере есімі бар қыздар табиғи түрде лидер болуға қабілетті. Бірақ олар өз күшін даналықпен, сабырлықпен қолданады.